Бутус, осы адамда ә, и деп атады. Ол нені білдіреді? Оу, ол дегеніміз әскери иттер. Әскери? Ол кім тағы? Жоқ, ол ат емес. Әскер олар адамдар. Со өз елін үшін соғысқа барады. Соғыс дегеніміз не? Соғыс ол дегеніміз әскерлер әр елден бір-бірімен мазақ қылып, сосын сосын Сосын? сосын олар бәрі бірге қызықты ойындар ойнайды. Вау! Мен де соғысқа барғым келеді. Алақай! Иә, иә, алақай.